Қазір, достар, мен бұл жақтан бірдеңе табатын боламын. Астында привидение көрдім. Қой, шынымен көрдің бе? Жоқ, бірақ саған сенбеймін, сен мені алдап алсың. Қорқытқың келіп тұр ма, ә? Жоқ, шын айтамын. Сен бағана черт сияқты қорықпаймыз деген ғой. Не болды саған? Жоқ, шын айтамын, сасы мынандай қап-қара. Жоқ, шын айттым. Беговой қақта. Оны тауып алайық, әйтпесе ұстап алуы мүмкін. Достар, көрдіңіздер ма? Ана жақта, мына жақта привидение жүр. Оны мен ұстап алсам не істеймін? Не алып жүрсің мына жақта? Ей, мен де елестен қаштым ғой. Ей, сен жаңа елде мен айтқаныма сенбей жатыр едің ғой. Қаяқтан білейін енді, көрмеген соң енді сенбейсің да оған. Елес жоқ, жоқ деп. Көрдің ба, бар елес. Оны ұстап алса қалай қыламыз? Білмеймін, табу керек оны. Сен айтып едің ғой, біз оралмай қалуымыз мүмкін деп. Сол нәрсе болып жатыр да. Ей, жоқ, мен өзім өтірік айта салдым. Кинода көрген ғой кеше. Мен Веномса деген кино бар. Мына жерде бір комната бар сияқты. Сол жер безопасный сияқты, кірейік. Кетті. Бірақ сондай шықпасын қазір, бә деп. Кім бар? Біреу бар ма? Хозяйка. Ау. Бә! Қысайын бұл жерде. Адамымыз қорқып отқан да. Мә, Заңғар, не істейміз? Бұл жерде біз жалғызбыз ғой. Біз жалғыз емеспіз. Бұл жерде оператор ағай бар, сосын световик ағай бар. Отражениесі көріп тұр ғой. Бірақ мен сонда да қорқамын. Не болды анау? Бір дауыс шығып отыр мына жақтан. Пантер, не істейміз? Кіре береміз да? Мен привидение емеспін, мен бековоймын ғой. Бековой? Ой, мынау да бір адам қорқытып. Сен ма соны жаңадан бері біз қорқытып жүрген? Жоқтар, қорқып кеттіңдер ма мен? Мен сонда елес деп ойладыңдар ма? Ха-ха-ха. Сен таза мал екенсің ғой, иә? Е, мынау қандай жер мынау? Не локация мынау? Күшті ғой мына жер. Бұл ма? Мен сендерге дайындап қойған сыйлығым, локациям. Сыйлық? Қандай сыйлық ол? Біз бұдан кейін осы жерде челлендж түсіретін боламыз. Челлендж? Сонда осының бәрі бізге ма? Мәссаған, мынау күшті болды ғой. Е, ма, достар, осыдан кейін бізде мықты челлендж күтіңдер. Біз бұдан кейін ұрлық, пұрлық түсірмейміз, точно. Күшті нәрсе түсіреміз. Достар, біз сіздерге арнап осыдан кейін осы жақта челлендж түсіретін боламыз. Сол үшін біздің әр шыққан видеомызды үзбей көріңіздер. Беговой, соны қорықпай айтсаң болады ғой. Сол ғой. Зато қызық болды ғой. Иә. Ей! Достар, бізді бұдан кейін күтіңіздер. Ей!